мен жаңада айтып кеттім ғой, менің ұлтшыл көзқарасым бар деп. Оны мен өзім мақтанамын, яғни одан мен қорықпаймын. Мен ұлтжан емеспін. Ұлтжанды дегенді біздің кейбір жігіттер мазақбайды, ұлтжандысың достарды айтып жүрген итжанды деген сияқты деп сөйтіп қояды. Тілсіз халық бола ма? Болмайды. Халықсыз мемлекет бола ма? Болмайды. Олай болатын болса біз неге тіліміз? Екінші жағынан менің кішкене көңіліме кірген айтатыны, бұл қазақ тілі жөнінде қаншама заң қабылданды Қазақстанда, қаншама, ешбірі жүзеге аспады ғой. Мен Қазақстанның ішкі саясатына араласқым келмейді. Менің бір көзқарасым бар, қазақ кім болсын, қайда жүрсін, қандай ауыр жағдайда жүрсін, Қазақстанның тәуелсіздігі үшін қызмет ету керек. Тым болмағанда, қолынан іш келмегенде, түрмеде отыра ма, қайда отырсын, дұға қылу керек. Құдай, сол Қазақстанның тәуелсіздігін енді қазақты айырма деп ойлап қарашы. Осыдан әгер біз бұл тәуелсіздікке ие болмаса едік, тағы бір 50 жыл кеткен болса еді, қазақтың жағдайы не болар еді? Совет одағы тағы бір 50 жыл өмір сүрген болса еді, Қазақстан тәуелсіздік ие бола алмадан 50 жыл өткен болса еді, қазақтың жағдайы не болар еді? Енді біз бұл тәуелсіздіктен айырылып қалсақ, біз дүниеден құрып кетеміз. Оның үшін бүтін мәселе тәуелсіздікті қорғау, тәуелсіздікті бекемдеу. Бірақ бұл тәуелсіздік немен қорғалады, немен бекемделеді? Ұлттық санамен, ұлттық сана сезіммен. Ұлттық сана сезім қайдан келеді? Ана тілмен келеді, ұлттық тарихымен келеді. Біз тәуелсіздікті бекемдеу, қорғау дегенде ешкімге дұшпандығымыз жоқ. Біз дұшпан болуымыз да мүмкін емес. 1,5 миллиард Қытайға қалай біз дұшпан боламыз? Біз дүниенің ең ілгері технологиясына ие Ресейге қалай дұшпан боламыз біз? Екеуімен де жақсы көрші боламыз. Өзбекпен де жақсы көрші боламыз, отырамыз. Бірақ өзімізді сана сезімімізді күшейтуіміз керек. 100 миллион арабтың арасында 4-5 миллион еврей отыр. Ол арабта қалай жан бағып отыр бұлар, еврейлер? Ұлттық сана сезім күшті, технология күшті, міне өзін қорғап отыр.